Биыл Ақтауда тұрғын үйге деген сұраныс арта түспек. Елбасы ұсынған 7-20-25 ипотекалық бағдарламасы енгізілген соң пәтер сатып алушылар көбейеді. Жылжымайтын мүлік жөніндегі мамандар осындай болжам жасап отыр. Соңғы бір жылдың өзінде 10 мыңға жуық адам баспаналы болу үшін банктерден есеп шот ашқан. Пәтерді жалғалу бағасы аспандап тұрған қалалардың бірі болғандықтан, ақтаулықтар үшін тапқан табысын өз үйіне құйған әлде қайда тиімді болмақ. Ақтау қаласының тұрғыны Гауһар Нұрханованың болашаққа жасаған жоспары көп. Ол енесі сияқты көп балалы болуды қалайды. Балаларым асыр салып ойнайтын, қонағым қуанышымды тойлайтын өз үйім болса деп армандайды. Көздеген мақсатқа жету үшін жолдасы Азамат екеуі мемлекеттік қызметкер ретінде үй кезегіне тұрған. Мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болу үшін банктен есепшотты ашты. Алайда жас отбасы үшін банк шартын орындау қиын болып тұр. Жалақыларының тең жартысын жалғалған пәтер ақысына береді. Қалғаны күнделікті ассудан артылмайды дейді олар. Көптен бергі біздің арманымыздың орындалуына осы жаңа бағдарлама 7-20-25 деген бағдарлама мүмкіндік береді деп ойлаймыз. Себебі бұрынғы уақытта біз алғашқы жарнамыз 30% төлеуіміз керек болса, және алатын жылдық пайыз көлемі өте жоғары болды, оған біздің шамамыз келген жоқ. Ол енді сол үрейдің бәрін сейілтіп, жеңілдікпен, әлде қайда анағұрлым жеңілдікпен тұрғын үй алуымызға мүмкіндік туындап отыр. Ақтау еліміздегі тұрғын үй бағасы ең жоғары үш қаланың бірі. Каспий жағалауындағы бір бөлмелі пәтерді орташа есеппен 7-8 миллион теңгеге сатып алуға болады. Ал үш бөлмелі пәтер 13 миллион теңгенің төңірегінде. Мұны әрине екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Сондықтан да қарапайым халық елбасы ұсынған жаңа ипотекалық бағдарламасынан мол үміт күтіп отыр. Енді жалақысы орта деңгейдегі азаматтарда ипотека рәсімінде баспана ала алады. Если рассматривать по... Мәселен, жаңа бағдарлама бойынша 20 миллион теңгеге ипотека рәсімдесеңіз, ай сайынғы төлейтін төлем ақыңыз 140 мың теңгеге шығады. Ал 10 миллион теңгенің пәтерін алсаңыз, онда әр айда 70 мың теңгеден құйып отырасыз. Мен шамамен есептеп отырмын, әзірленіп жатқан бағдарлама бұдан да тиімді болуы мүмкін. Жаңа бағдарлама аймақтағы жылжымайтын мүлік нарығына жан бітірмек. Жергілікті билік құрылыс қарқынын арттырып, жеңілдікпен берілетін үйлер санын мейлінше көбейтпекші. Биыл қалада 916 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Қазір нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 12 көп қабатты үй салынып жатыр. Қазіргі жағдайды алатын болсақ, көптеген мына жаңа құрылыстар салынып жатқандықтан біздерде баға өсек деп мен қатты айта алмаймын. Мүмкін өсуі мүмкін 5-10%-ке. Но 5-10%-ке де түсуі де мүмкін. Бүгінде аймақта 50 мыңға жуық адам баспана алу үшін банктерден есепшот ашқан, ал 10 мыңдай тұрғын қала әкімдігінде үй кезегінде тұр. Арасында бюджет қызметкерлері, апатты үй тұрғындары, көп балалы аналар мен жетім балалар бар. Биыл олардың 500-дейі мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер алып, қоныс тойын тойлайды. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, хабар 24, Ақтау.